Шымкентте кадастрлық құны 2 миллиард теңгеден асатын 85 гектар жер мақсатсыз пайдаланылған. Прокуратура қызметкерлері рұқсат қағазы жоқ жер учаскелерінде үйлер, өзге де ғимараттар салынғанын анықтады. Заң бұзушылықтың алдын алу үшін қадағалау органы тарапынан бақылау күшейтіледі. Ендігі кезекте жер телімдеріне аэроғарыштық түсірілімдер жиі жасалып тұрады. Өзіз бау барды мына ішінде. Сол жерде мектеп түсетті. Қамбар Сейтахметовтың осы ауданда тұрып жатқанына 10 жыл болды. Акт жүзінде жер алып үй тұрғызған, ал көшелерінде жерге деген рұқсат қағазы немесе құжаты барына күмәнмен қарайды. Айтуынша, аз уақытта жаңа үйлер көбейген. Өткенде мен көрдім. Өрді ішіле бұндай ондай көп нәрселер жоқ тұғын. Бірақ государственный жағына объектілер картада бар да. Частный үйлер бөрді аз. Басынан государственный жағына объектілер, иә, сондайлар. Мияқта 20 метр көше, арғыры темір шәулеге прямой. Прямой дорога, да? А бияқтағылар да сол госактысы жоқ деп отыр, білмеймін. Қысқа мерзімде жүрегілер бой көтерген жерлерге негізінен мектеп балабақшалары салынуы тиіс болған. Енді прокуратура қызметкерлері заңсыздықпен күресудің жолын ойлап тауыпты. Заңсыз қолданылған жер учаскелері су, ток пен газ желісіне қосылмайды. Осы мақсатта әкімдік және коммуналдық кәсіпорындармен 3 шақты меморандум жасалған. Жерді өз бетінше басып алуға жол жоқ деген жобаны іске асырып жатыр. Қазіргі таңда бізде өкінішке орай барлық алдыңғы заңдастырулардан бөлек мыңнан астам жер учаскесі бар, өз бетінше иеленген кейбір жер учаскелерде әлеуметтік нысандар соғылу керек болған, оның бәрі сот арқылы кері қайтарылып жатыр мемлекеттік органдардың талап арыздары бойынша. Шымкентте тұрғындар өз бетімен басып алған жер телімдеріне 1026 үй салынғаны анықталды. Кейбірінің құрылысы аяқталмаған. Бұзу үшін алдымен рұқсатсыз тұрғызылған баспана иесін табу керек. Ордабасы, Сайрам, Төле би аудандарынан 76200 гектар жер қосылған. 40 елді мекен қосылғанда, содан қаланың қазіргі территориясы 116280 гектар ұлғайып тұр. Әсіресе сол уақыттарда заңсыз жерге құрылыс салу қарқын алған. Мемлекеттің жерін босатып беру туралы 322 үйге біз арнайы қаттама жібердік. Қаланың өсіп өркендеуіне қиянат келтірмеу керек адамдар. Заңға бағынбаған жағдайда іс сотқа жолданады. Қазір құқық қорғаушылар адамдарды алдау арқылы жер телімдерін сатуға қатысты деректің мән-жайын анықтап жатыр. 4 күдікті ұсталып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталған. Талғат Исламұлы, Катерина Бабкова, Нұрмұхан Мекбұратов, Шымкент, Хабар 24.